Сәлем, сәлем, жас дос, көңіл күйім. Қалай, эфирде ең қызықты балалар бағдарламасы Балдәурен. Я, бүгінгі бағдарламада қай тақырып туралы сөз қозғайтынымызды білесіңдер ме? Бүгінгі біздің бағдарламамыз күзгі бақ. Яғни, күз мезгілінде пісетін жеміс-жидектер мен көкөністер жайлы болмақ. Ендеше, бізбен бірге бол, арнадан ауыспа. Достар, мен үшін орны бөлек жаныма жақын күз мезгілі. Я, көне шахар төріне өзінің басқа маусымдарға ұқсамайтын келбетімен күз де келді. Сары жапырақ, қоңыр салқын ауарайы, қара суық жер, жеміс-жидектердің пісіп, төгілуі күзге тән қасиет. Қоймасын астыққа толтырған диқаншы, қыс азығын жинаған шаруа, бау-бақшасын жеміс-жидектерін түгелдей жиып терген бағбан. Еңбекпен біте қайнасқан тіршілік, дәрумендерін беруге дайын күзгі жидектердің уақыты күз мезгіліндегі қызықты жайтта. Себебі, жеміс-жидектің оның ішінде алманың жы, денсаулыққа пайдасы мол, ал оның қандай қасиеттері бар екендігін білесіңдер ме? Алманың құрамында А, С, В1, В2, Р, Е дәрумендері бар. А дәрумені ағзаның өсуіне, дамуына әсер етіп, түрлі ауруларға қарсы тұруға көмектеседі, қараңғыда көруді жақсартады. Сонымен қатар, ол шаштың, тырнақтың өсуіне жақсы әсер етеді. Ол жетіспегенде тері құрғап, жарылып, түсі көңілгінде В1 дәрумені организмде дұрыс сат алмасуы үшін аса қажет. Бұл дәрумен жетіспеген шаршағандық сезіліп, ас қорыту жүйесі бұзылады. Тың дерек айдарына әріптестерім қандай пайдалы жидектер жайында айтады екен. Назар сал! Сәлем, менің сүйікті достарым, сендермен бірге мен Жаннар және құрбым Зере. Бүгін біз тың деректе адам денсаулығына пайдалы жидектер жайлы айтатын боламыз. Ендеше мұқият тыңдап назар сал. Итмұрын, қазір бізге таныс Раушан гүлінің барлық сұраптарына хош иісті гүлмен тәтті жемісі бар жабайы тікенекті итмұрыннан алған. Бірақ ол гүлдеп біткеннен кейін ғана оның жидектері назарға алынады. Ондағысы дәрумені өзі лимон және апельсин қабығынан 10 есе көп. Қазір итмұрынды жинап немесе сатып алып кептіріп қойған жөн. Ал қыста кепкен итмұрыннан емдік шай дайындауға болады. Сәлем, сүйікті достарым, дұрыс айтасың Жаннұр. Итмұрын денсаулыққа өте пайдалы, ал шеңгел жидек халық арасында көптен калина деп аталады. Біріншіден, ол дәмсіз. Екіншіден, емдеу кезінде одан жағымсыз иіс шығады. Соған қарамасан, көптеген дәрілік құралдар мен пайдалы сусындар жасайды. Себебі, құрамы пайдалы заттарға бай. Шеңгел жидекті тыныс алу жолдары ауруларында жөтел және дауыс жоғалту кезінде қолданады. Бұл өсімдіктің шырыны мен қан тамырларға тазартуға көмектеседі. Мүкжидек орысша клювка деп аталады. Дәрігерлер мүкжидекті ең пайдалы тамақтану өніміне жатқызады. Бұның да құрамында С дәруменінің көп мөлшері және калий тұзы бар. Әсіресе тұмау кезінде бірінші көмекші бола алады. Көпшілік мұздатқышта ұзақ сақталған түрін қолданады, бірақ жаңа піскен түрінде 100% пайдалы қасиеттері сақталады. Достар, біле білсеңдер, қызыл жидек дәрумендерге биологиялық белсенді заттарға, органикалық қышқылдарға толы күзгі жидек. Ол жоғары қан қысымынан көмектесетін ең бірінші құрал екен Жаннұр. Күз мезгіліне дәмі қышқыл болғанмен, қысқа қарай ол өзінің пайдалы қасиеттерін сақтай отырып, дәмін жақсы жаққа өзгертеді. Далона жидектері кішкентай қызыл алмаға ұқсайды. Адамдар оны декоративті зат ретінде қабылдайды. Бірақ оның дәмі жағымды, тек дән үлкен болып келеді. Далонадан компотпен және тосап дайындалады. Медицинада далонды жүрек соғуға, ырғақсыздығына және басқа да қауіпті ауруларға емдәрілер жасайды. Ал халық медицинасы болса доланы жөтелге, демекпеге және ұйқысыздыққа қолдануды ұсынады. Мұндай пайдалы жидектер туралы толығырақ бағдарлама барысында әріптесім айтатын болады. Бізге берілген уақыт осымен аяқталды. Келесі кездескенше сау болыңдар! Достар, көз мезгілінде әрине алтын көз мерекесі өтеді. Бұл мерекеге барша халық ойымшылдықпен қатыса отырып, көз байлық, көз мереке,
күз молшылық, күз шаттық, күз қуаныш екенін сезінеді. Сонымен қатар, бұл мезгілде адам баласы бойындағы қабілетін арттырып, композиция мен жеміш-жидектер түрлі дүниелер, қағаздардан сан алуан аппликациялар жасайды. Мектепте балабақшалардың күздің мерекелеметтері туралы неше түрлі шығармалар жасайды. Осы ретте достарымыздың құлағына алтын сырға, күздің берекесін көрсететін композициялардың біздің телеарнаға алып келіңіздер. Үздік жұмысқа телеарна атынан бағалы сыйлықтар ұсынамыз. Мекен жайымыз Шымкент қаласы Қазыбек би 20-шы үй. Тамаша еңбек ескеусіз қалмайды. Сәлем-сәлем, бұл дәуірінің тұрақты көрермендері. Бұл бала тілі балайдары. Бүгін бізде қонақта Аружан. Аружан, өзің туралы, отбасың туралы айтып берсең. Аружан. Үйіңде қанша адам бар? Папам, мамам және мен. Жасың нешеде? 6. Сен мектепке барасың ба, садикке барасың ба? Садик. Садиктің аты қандай? Аниса. Сен тәрбиешіңнің атын білесің ба? Иә. Ол қандай кісі? Жақсы ма? Жақсы апай. Сол балабақшада достарың бар ма? Бар. Атын айтып берші бізге. Айша, Аружан. Айта бір, айта бір. Мири, сосын Рас. Сен отбасың жайлы айтшы бізге. Анаңды қатты жақсы көресің бе, әкеңді қатты жақсы көресің бе? Әкемді. Неге әкең қатты жақсы көресің? Өткені ол ұрыспайды. Яғни анаң ұрса ма? Сен үйде анаңа әкеңе көмектесесің ба? Не істеп көмектесесің? Үй жинайсың ба? Ойыншықтарды жинаймын. Молодец. Тағы? Үйді жинаймын. Сосын сүртемін үйді. Молодец. Сен көп жұмыс істейді екенсің өзің. Аружан, сен мамаң айтады, көп телефон көреді дейді сені. Сол үшін ба? Жоқ, көп көрмей. Бірақ TikTok-ты түсіргені ұнатамын. Сен тағы қандай ұнататын нәрселерің бар? Өлең айтатын, билейді. Бізге өлең айтып бересің ба? Иә. Айта қойшы. Аты қандай? Батай-тай. Айта бір қаттырақ. Балаханым қас-қас. Ботағаным байқап, қадауыңды бас. Айналайын тәй-тәй, балапаным қас-қас. Ботағаным байқап, қадауыңды бас. Даусың керемет екен ғой негізі сенің? Сен болашақта кім болғың келеді? Әнші боласың ба, биші боласың ба? Биші. Кімге ұқсаған биші боласың? Әкемге. Әкең биші ма? Тойда көп билейді ма? Иә. Басқа тағы қандай армандарың бар? TikTok-та әлгере TikTok-е бұр. Оо, арманың күштеген ғой. Бізге тағы қандай өнерлерің бар өлеңнен басқа? Өлең оқып бересің ба? Тақпақ айтасың ба? Мен сурет саған жақсы көремін. Қандай-қандай суреттерің бар? Және тойдағы мен суреттерім. Сосын қыздарды салам. Және күлдерді салам. Аружан, мен саған жеңіл есеп қойсам шығарып бере аласың ба? Мысалы, бірге бірді қоссаң екі болады деген сияқты. Иә. Ал кеттік онда. Бірге екіні қосшы. Бірге екіні қос. Қанша болады? Үш. Жарайсың. Ал на үшке бірді қосшы. Қанша болады? Төрт. Молодец. Ал енді сол төртке тағы бірді қосшы. Қанша болады? Бес. Ал енді бестен бірді азайтшы. Бестен бірді азайтып жіберсең. Алтыста бірді. Қанша болды?
Төрт. Жарайсың. Сен мектепке бармай-ақ есеп шаралар екенсің ғой. Сонда сен келесі жылы мектепке барасың ба бірінші сыныпқа? Иә. Жарайсың. Сен бос уақытыңда немен айналысасың? Билеймін, TikTok түсіремін. Осы келесі біздің бағдарламаға келгенде бізге билеп бересің ғой, иә? Жарайсың. Сенің ата-әжең бар ма? Иә, иә. Бізге ата-әжең туралы айтып берші, олар қандай кісілер? Олар өте жақсы кісілер. Мен қатты жақсы көрем. Экранға қарап өз ата-әжеңе сәлем жолдасаң болады. Тілек айтсаң болады. Ата, апа, сәлем. Мен сіздерді жақсы көрем. Оларға айтатын тілегің бар ма? Ұзақ жасарсың. Қасында әр қашан бол. Сені ертең телевизордан достарың көреді, апайың көреді. Оларға не айтасың? Сәлем, атам едіп. Жалпы сенің достарың қандай? Жақсы ма? Жақсы. Ешқашан ұрыспайсыңдар ма? Ұрыспаймыз. Менің саған қояр сұхбатым тәмәм. Енді барша көрермендерге өзіңнің тілегіңді айтып жіберсең, бірге қоштасайық. Жақсы күндерде жолыққанша. Енді бірге қоштасайық, қош, сау болыңдар. Сау бол. Сәлем достар, мен бүгін сендерге күзде пісетін бақша дақылдарының бірі асқабақ туралы көптеген қызықты мәліметтер айтамын. Оның отаны Мексика болып саналады. Біздің дәруменімізге дейін 3000 жыл бұрын өсірген асқабақ күтімінді аса қажет етпейді. Оны Антарктидадан басқа әлемнің кез келген нүктесінде өсіруге болады. Асқабақтың 90% судан тұрады. Ал қалған 10% аруалуан дәрумендер мен микроэлементтер құрайды. Адам ағзасының қалыпты жұмысы үшін қажетті пайдалы заттардың жиынтығы деп есептейді. Оның құрамында С, Е, В, 1, В, 2 дәрумендері, бета-каротині, темір, фосфор, магний, калий, кальций дәрумендері бар. Ол ағзаның шлактан тазартып, зат алмасуды тұрақтандырады. Асқазан қызылдаса, суға немесе сүтке пісірілген асқабақ ботқасын ішкен дұрыс. Сол үшін асқабақтың ұзаққа шыдайтын түрін алып, үйімізде сақтасақ қажет кезінде пайдасын көре аламыз. Сонымен қатар бауырға өте пайдалы. Құрамындағы С, В ағзаның әлсіреуіне жол бермейді. Ас дайындау үшін әмбебап көкөніс, мәселе бәліштер пісіруге, етті бұқтыруға дайындауға болады. Оның ас қорытуы мен жүрек қан тамырларының жүйесі үшін өте пайдалы екені ежелден белгілі. Бірақ көп балалар асқабақ жегенде онша ұната бермейді. Менің кеңесімнен кейін міндетті түрде асқабақ тұтынады деген үміттемін. Міне достарым, маған берілген уақыт тамам. Аман сау болыңыздар. Сәлем, сәлем достар. Бұл сіздерме қарақат әсқаласы, яғни Құстаубай қарақат Бағдат қызы. Қалдарыңыз қалай? Телеарнадан алыстамаңыздар. Бүгін біз өзіміздің қолымызды жетіп мұхитты өстейтін боламыз. Бастаймыз. Яғни бізге керекті заттар: лимон, апельсин, стакан. Осындай бізге мохитоны құятын нәрсеміз спрайт және де блендер. Біз лимоннан бастайтын боламыз. Сіздерге осындай пышақ керек, бірақ та абайлап істеңіздер. Қолдарыңызды кесіп алуыңыз мүмкін. Бірінші біз ортадан бөлеміз, содан соң біз осы бөлігін алып турай бастаймыз. Үстіп кесеміз. Енді лимондардың бүкілін кесіп біткен соң лимонды турап болдым. Олардың біз сүйектерін алып тастадық. Енді біз мен лимонды ашып қойдым. Ашып алыңыздар. Абайлаңыздар. Соң оны біз ортасынан кесеміз. Мына жерінен кесіп аламыз.
екіншісінде үстіп кесеміз. Кесіп біткен соң, осылардың да жайлап-жайлап сүйектерін алып тастаймыз. Сүйектерін алып тастап біткен соң, блендерімізге саламыз. Содан соң, бізге өзіміздің мятамыз керек. Мятамыздың осындай асты-астыларын жолып аламыз. Мяталарымыздың жапырақтарын жұлып аламыз. Үстіп мяталарымызды бүкілін салып аламыз. Бұны сіздер жазда сусын ретінде істеп, ата-аналарыңызға бере аласыздар. Мінекі істеп біттім. Енді біз бұның бетін жабамыз. Бетін жапқаннан соң блендерімізді қосамыз. Кішкене газдалған суды ыдысқа қойып алып, осы блендерімізге салуды ұмытып кетіппін. Осылай құйып аламыз. Одан соң біз оның бетін жабатын боламыз. Лимондарымызды ұнда саламыз. Енді кішкене мятамызды аламыз да, осы лимондарымыздың бетіне салып жүріміз керек. Дайындаған сусынымызды құйып біткен соң, үстіне газдалған сусынымызды қосамыз. Енді өзіміздің мохитомызға екі апельсин қосып жесек, одан да тәтті болады. Мына жерге мен бір мандаринді кесіп болған тұғымын соңына осы жеріне тығып қоямыз. Мінекі біздің жазда ішетін сусынымызда дайын болды. Маған берілген уақыт аяқталды. Келесі кездескенше. Қымбатты достарым, бүгінгі біздің бағдарламамыз өз мәресіне жетті. Біздің ұсынған қызықты ақпараттар мен тың деректер сендерге ұнады деген сенімдемін. Келесіде кездескенше, сау болыңдар!